Павлодарда жаңа туған сәби шетінеп кетті. Баланың ата-анасы қан алмастыруға қарсы болған. Салмағы 700 грамм шақалақ мерзімнен бұрын туған. Ол небәрі бір тәулік қана өмір сүрді. Осы уақыт аралығында дәрігерлер ата-ананың көндірмек болғанымен, олар жазбаша түрде медициналық көмектен бас тартқан. Дәрігерлер полицияға жүгініп, консилиум өткізді, бірақ қан алмастырып үлгермеді. Состояние ребенка. Сәби өте әлжуас болып туды. Уақыт өткен сайын әлсіреп жағдайы төмендей бастады. Гемоглобин түсіп кетті. Соның өзінде анасы қан алмастыруға үзілді кесілді қарсы болды. Өкінішке орай діни сенімдегі адам екен.